Құрметті Түркістан қаласының тұрғындары және қонақтары, өздеріңізге белгілі Қазақстан Республикасының президенті коронавируспен күресу үшін, алдын алу үшін арнайы жарлыққа қол қойды. Бұл төтенше жағдай туралы. Осыған сәйкес кейбір шектеулер бүкіл Қазақстан Республикасында бойынша енгізілуде. Әрине, бұл шамалы ыңғайсыздық және де басқа да қиыншылықтар алып келеді, бірақ жалпы бұның барлығы тек қана халқымыздың және тұрғындарымыздың денсаулығы және амандығы үшін істеліп жатқан іс-әрекеттер. Мына жарлыққа сәйкес көптеген адамдар шоғырланатын орындардың барлығы жабық болу керек. Міндетті түрде қалаға кіріп жатқан жерлердің барлығына блокпост қойылып, барлығының жаңағы симптомдарын тексеретін орындар пайда болу керек. Бұлар әрине шамалы сіздерге ыңғайсыздық туындыруы мүмкін, бірақ бұның барлығы әрине конституциямызға сәйкес, ата заңымызға сәйкес ең басты құндылығымыз халық деп белгілеген, сондықтан да осы халықтың жағдайын жасау болып саналады. Осы жарлыққа сәйкес Түркістан қаласының облысында арнайы штаб құрылды. Ол штабқа керекті, қажетті органдар және де мамандар кірді. Оған қосыла Түркістан қаласының әкімдігінде арнайы штаб құрылып, ол жерде жергілікті атқарушы органдағы қажетті қызметкерлердің барлығы кіріп отыр. Бүгінгі күнде күнделікті штаб отырысы өтіп, арнайы тапсырмалар берілуде. Оның барлығы тек қана осы аурудың алдын алу, оны келтірмеу және де болған кезде оны залалдандыру жұмыстары болып табылады. Түсінікпен қарағандарыңызға рахмет үлкен. Бірге әрине қаламызды таза ұстауға да, қаламызға бұндай ауруды жақындатпауға да және де басқа да жетістіктерге жетуге тек қана бірлігіміз көмектеседі. Сондықтан да түсінікпен қарап, әрқашан да бізбен болып, бірлігімізді сақтауға шақырамын.